Армысыздар, бұл Асарқау бағдарламасы сіздермен Әйгерім Дауылбай. Алдағы 20 минутта азық-түлік мәселесінің ең мәндісін мәлімдеп, астың дәндісін алдарыңызға тартамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жыл сайынғы инвестициялық қоржыны 35 миллиард теңгеден асатын ірі қаржылық әріптес. Қазақстанның лизингтік қызметтер нарығындағы көшбасшы. Еліміздегі барлық ауыл шаруашылығы машиналарының жартысынан көп бөлігі қазагро қаржы арқылы келінген. Қазақстанда асыл тұқымды етті мал шаруашылығын дамытудың мемлекеттік бағдарламасының жетекші қатысушысы. Аграрлық сектордағы инвестициялық жобалардың негізгі қаржы операторы. Қазагро қаржы ел ауқымында ауыл мүддесінде. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро қаржы акционерлік қоғамы. Агроөнеркәсіптік кешен жобаларын қаржыландыру арқылы біз еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Бүгінгі бағдарламада ірі қара өссін десең, ірі шаруа атқар. Спортшының арнайы тағамы ағзаға зиян ба? Сыбағадан бастап бордақыға көшкен. Ас пісірсе, Арынбаев пісірсін. ТМД-ның статистикалық комитеті берген деректерге қарасақ, мүйізді ірі қараның саны жағынан Орта Азияда Өзбекстан көш бастап келеді, ал Қазақстан ұсақ мал саны бойынша алда. Дегенмен бұл мәліметтер санаулы жыл ішінде өзгеруі тиіс. Себебі төрт түлікті ата кәсібі санайтын қазақ елінде ірі қараға қатысты ірі шаруалар атқарылуда. Солтүстік Қазақстан облысынан оралған тілшіміз сөз алады. Елімізде ірі қара мал шаруашылықтарын өркендету үшін алдымен мал тұқымын асылдандырудың маңызы ерекше ескерілген. Осы мақсатқа байланысты шаруаларға демеу қаржы берілуде. Мәселен, Солтүстік Қазақстан облысының Мамлют ауданындағы Мәмбетов және К серіктестігі 2 жыл бұрын Абердин Ангус тұқымды сиырларды Америкадан әкелген еді. Солар енді бүгінгі күні уже 2 рет төлдіп, біз оларын алып отырмыз. Бүгін 200 бас әкелгенбіз, бүгінгі күні 500-дей бас қарамал бар. Абердин Ангусты таңдағанымыз өте біздің ауа райыға бізге қолайлы мал деп санаймыз. Шаруашылық мамандары малды былтыр табиғи жолмен ұрықтандырған, биыл қолдан ұрықтандыруды қолға алды. Жас төлдің саны 140, жалпы аналық басты 600-ге жеткізу көзделген. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің қажеттілігін қамтамасыз ету мақсатында асыл тұқымды мал өсіретін серіктестік биыл бірінші рет аукцион өткізіп 30 бас бұққа сатыпты. 30 бас қойып, 18 басын сол аукционда өтті, қалғаны міне бүгінгі күні шағын шаруашылықтар алып отыр. Бексейіт ауылында жаңа ферма салынған. Мұндағы малға шөп салатын техника да, қора да жаңа. Бұған жұмсалған қаржы да қомақты. Серіктестік Қазагро қаржы акционерлік қоғамынан 140 миллион теңге несие алған. Мемлекеттің жеңілдік бойынша біз субсидия алып, 40 миллион сол сразу жеңілдік берілді. Енді қалғанын 100 миллион теңге 19 жылдың ішінде біз қайтаруымыз керек. Мұндай қолайлы мүмкіндікке қол жеткізген жалғыз осы серіктестік емес. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша дәл осындай 18 асыл тұқымды репродуктор шаруашылық жұмыс істеп тұр дейді ауыл шаруашылығы мамандары. Осы жасалған шаралар ірі қара мал басының ауыл шаруашылық кешендерінде 22%-ға, шаруа қожалықтарында 90%-ға артуына себебін тигізді. Бұл мемлекеттің осы саланы қолдауы тиімді және нәтижелі екенін растайды. Мал тұқымын асылдандыру мол өнімнің кепілі. Сондықтан асыл тұқымды репродуктор шаруашылықтар желісін құру инвестициялық бағдарлама аясында жүзеге асуда. Ал мал сатып алуға республика бойынша 38 агроқұрылым өтініш беріпті. Оның 22-сін Қазагро қаржы компаниясы құптаған. Ендеше осы жыл ішінде елімізге тағы 9800 бас ірі қара әкелінетін болады. Ас қорыту жүйесінің дұрыс жұмыс істеуі адам денсаулығының бір кепілі. Әсіресе қарапайым жандардан көрі ақтер көктер боп шынығатын спортшылар үшін бұл мәселе аса маңызды. Жалпы спортшылар арасында асқазан мен ішек жолдарының қызметіне шағым айтатындар көп. Ал бірқатар мамандар спортшыларға арналған қоспалар осындай қауіптің алдын алады деген пікірде. Дегенмен ел аузында спорттық тағамдар аталып жүрген түрлі қоспалардың пайда зияны қаншалық?
Қазір қаладан велосипед тепкен немесе көше бойында жүгіріп жүрген адамдарды жиі кездестіруге болады. Ал фитнес-клубтар мен жаттығу залдары жастарға лық толы. Бұл дене сымбатын сақтағысы келген жандардың саны артқан айғақтайтын жағымды құбылыс. Бірақ сұлу мүсінге тез арада қол жеткізу үшін спорттық тағамдарды қолдану кең етек алып отыр. Алайда оның қандай мақсатта қолданылатынын жұрттың бәрі бірдей біле бермейді. Спорттық тағамдар бұл кез келген спорттық белгілі бір жетістіктерге қол жеткізу үшін, белгілі бір биіктерді бағындыру үшін, өзінің төзімділігін, жігерін белгілі бір уақытқа сақтау үшін қолданылатын тағамдар деп айтылады. Көптеген фитнес залдарда жаттығушының терісі мен бұлшық етіне қарап, бұндай тағамдарды нұсқаушылар ұсынады. Олардың айтуынша, спорттық тағамдар ағзаға аса керекті органикалық зат, ақуыздың көлемін тиісті деңгейде сақтауға көмектеседі. Бүгінгі таңда біз фастфуд тағамдарымен тамақтанамыз. Ақуыз мөлшері ағзамызға дұрыс түспейді. Ал ағзаның барлығы ақуыздан құралады емес пе? Ал спорт коктейлдерінен біз ақуызды керекті мөлшерде ала аламыз. Егер спорттық тағамды тұтынамын деп шешсеңіз, ең алдымен дәрігер кеңесін тыңдап, одан кейін арнайы дүкендердегі мамандардың көмегіне жүгінуіңіз керек. Ең бастысы, бұндай тағамдардан қандай әсер күтетініңізді нақты білгеніңіз дұрыс. Себебі мамандардың айтуынша дәрігерге қаралмаған жағдайда бұндай тағамдар аллергия тудыруы мүмкін. Сондықтан ұлттық салауатты тағамтану орталығының қызметкерлері шетелдік қоспалардан гөрі қазақтың шұбаты мен қымызы, қазысы мен қартасы әлдеқайда жұғымды әрі пайдалы деген пікірде. Ал спорттық тағамдар сататын дүкен басшыларының ойы басқа. Егер сатып алған тағамың сапалы болса, онда оның ағзаға тигізер зияны жоқ. Тек сирек жағдайда оның құрамындағы қоспалар аллергия тудыруы мүмкін. Бірақ ол миллион адамның біреуінде ғана кездеседі. Мұндай дүкендерде ұнтақ, сусын, таблетка түрінде кездесетін спорттық азықтардың түр-түрі бар. Және оларды тұтыну арқылы дене сымбаты артып, құлын мүшем сақталды дейтіндер де табылады. Бойымызды сергек ұстап, дене сұлулығын сақтау үшін спорттық тағамды тұтынамыз. Мысалы, денедегі артық майды жоюға көмектесетін L-карнитинді және бұлшық еттеріміздің әсемдігін сақтауға демеу болатын ақуызды жиі қолданамын. Спортпен шұғылданыңыздар, жаттығыңыздар. Бірақ спорттық тағамды қолдану қолданбау әркімнің өз еркі. Ең бастысы деніңіз сау, төрт мүшеңіз түгел болсын. Аграрлық саланың адымын ашу үшін Қазақ үкіметі бірқатар тиімді шараларды қолға алды. Әсіресе қолжетімді несие саясаты жүзеге асқалы бері шаруалардың да қолы ұзара түскен. Соның бірі сыбаға бағдарламасы. Сыбағадан үлес алған шаруалар тірлігіне шыр бітіп жатыр. Қызылорда облысының Сырдария ауданынан оралған тілшіміз сөз алады. Етті бағыттағы ірі қара мал басын көбейту 2011-2015 жылдарға арналған сыбаға бағдарламасының басты мақсаты. Себебі азық-түліктің маңызды түрінің бірі ет және ет өнімдері. Ет өндіруді молайту жөніндегі міндетке Қызылорда облысының Сырдария ауданындағы мақсат шаруа қожалығы да қомақты үлес қосуда. Қомақты дейтініміз, бас аяғы 2 жылдың ішінде аграрлық несие корпорациясынан 2 рет қарыз алыпты. 2012 жылы 17 миллион теңгеге 104 бас ұрғашы мал мен 4 бас бұқалса, биыл тағы сыбағадан сырт қалмаған. Сосын 2013 жылы кеше тағы да 13 миллион ақша алып, тағы да 83 бас мал алдық, 4 бұқалдық. Сыбаға бағдарламасының шартына сай етті нарыққа шығару үшін осы ірі қараларды мал бордақылау статусы бар қожалыққа өткізу қажет. Сол себепті мақсаттықтар 2014 жылдан бастап мал семіртуді бір жолға қоймақ. Ал бұл үшін тағы да аграрлық несие корпорациясының көмегіне жүгінбек. Болашақта осыны мына сыбаға бағдарламасының төлін әмін қарата ат қойымға қою мақсатында 300 басқа айналған осындай пункті ат қойым алаңын ұлғайтып 300 басқа айналған пункт салғымыз келеді. Шаруасы шырайлана түскен қожалық жылына 1000 тонна шөп майлайды. Сақтық ретінде қоймада қосымша жем де жиналған. Мұның бәрі келешектен қамы. Ал оған қажетті техника мен жабдықтар мемлекеттік қолдаудың арқасында сатып алынған. Қазір енді осы үкіметтің сол екі бағдарламасын жақсы тиімді пайдаланғанның арқасында
100-дей адамға жұмыс көзін ашты. Ірі қара мал етінің экспорттық әлеуетін дамыту жобасына сай әзірленген сыбаға бағдарламасы бүгінде Сыр өңіріне тиянақ тапқан. Мысалы, биылғы жылға асыл тұқымды малды көбейтуге 278.884 теңге қаржы бөлініпті. Ал бағдарлама іске асқалы облыс бойынша 2000 аса ірі қара мал алынған. Биыл бізге облыс филиалына қойылып отқан план бар жылдық. Биылдыққа мәселен ки 1320 ірі қара мал басын алу жоспарда болса, қазіргі таңда осы 900-ден 940-тай ірі қара мал алынды. Сосын қазіргі таңда сол 600 ірі қара малын аналық малды алуға қазіргі таңда сол тапсырыс бар. Бүгінде сыбаға бағдарламасының игілігін шын түсініп, оны алуға ниет жандар жетерлік. Бірақ құжат жинаудан шаршаған кей шаруа үкімет қаржысы таныс тамырлықпен ғана таратылама деп күдіктенетін көрінеді. Ал мақсат шаруа қожалығының басшысы бұл пікірді мүлдем жоққа шығарып отыр. Бұл жерде тамы таныс ешкенеген қажет жоқ. Осы бақ құжатыңды дайында қажетті құжаттарды сөйтіп әмінғат алуға болады. Құжатымызды дайындап осы несие жаңағы кепілдікке қоятын осы мына заңдарымызды барлығын құжаттарын дайындап барып осы несиесе аграрлық несие серіктестігінен осы алып әмінғата бірінші 2012 алдық. Бұнан әмінғата мына жұмысты жүргізіп жатқанымызды көріп 2013 жылы тағы да бардық ешқандай кедергісіз ештеңесіз бізге жаңағы 13 миллион ақшамыз кеше тағалдық. Мемлекеттік қолдаудың механизмін тиімді пайдаланған қожалық енді сабақтас салаларды да дендеп дамытуға кіріскен. Қазір Сырдария ауданының Ақжарма ауылында мал сою пункті, жүқ сехі және консерв зауыт салынуда. Демек, бұл халықтың қарны тіленбей тойу үшін емес, тұралап қалған ата кәсіп жолға қою үшін қолға алынған бірегей бағдарлама. Елі жұлдыз деп әспеттесе де, өзін жұрттан жоғары қоймайтын, мейлінше көпшіл әрі қарапайым жандар сирек те болса бар. Жұрт оларды осындай жұғымды мінез үшін де қадір тұтады. Егер осы қатарға Медеу Арынбаевты да қойсақ, ешкім қарсы бола қоймас деп ойлаймыз. Белгілі әншінің ас мәзіріне назар аударыңыздар. Мен қайда жүрсем де, ойнасам да күлсем де, сағынған сәулем ау, бар тілегім бір сенде. Медеу аға, қош келдіңіз. Қош келіп жатырмын, рахмет. Қандай тағам әзірлейсіз? Баланез, итальяндық баланез пастасын дайындайын деп жатырмын. Онда осы пастаға қосылатын көкөністерді қосындыларды атап өтсеңіз. Бірінші мына жақтан көріп отырсыздар. Кеспе. Тартылған ет, пияз, қызанақ, мына жерде тұз, қара бұрыш, орегано, өсімдік майы, томат пастасы, сорт томат соғы. И қызыл шарап. Жақсы, неден бастаймыз онда? Енді бірінші үйреніп қалған мынау пиязымызды бастайық. Алып, қалай тұрайымыз? Бұны алып, не дейді, төрт бұрышты майдалап, қатты майдалап, қазір көріп жатарсыздар. Пияз турауды барлығымыз білеміз. Қайткенде де қанша еркек атымыз болғанымен енді басымызға кейде тамақ дайындау, тағам дайындау түсіп тұрады. Кейде анамыз болмай, жұбайларымыз болмай жатады. Сол кезде әр еркек менімше өзіне тағам дайындай алу. Өзіңіздің қолыңыздан қандай тағам ең дәмді шығады? Плов, палау дайын. Палау, иә? Иә. Палау жақсы шығады сізде? Палау жақсы шығады, иә. Пиязды болдық, ендігі кезекте бізде қызанақ, иә? Енді қызанақты аламыз. Қызанақты да ұсақ. Қызанақты да осылай ұсақтап, төрт бұрышты қып кесу керек. Сүйікті
тағамыңыз бар ма? Сағынып, армандап жүріп. Енді әр қазақтың сүйікті тамағы әрине ол. Беш бармақ. Беш бармақ. Ет, ет тағамы оны аптасына бір жеп тұрмасақ әрине сағынамыз. Турап болдық. Енді біз оны асүйге барып. Асүйге барып, бұларды жаңағы қуыру керек. Етті қуырамыз, пияз бен қызанақты саламыз, тұздарын дәмдеуіштерін бәрін қоспасын қосамыз. Кеспені де сонда? Кеспені де саламыз. Онда ыдысқа салып алайық. Шырынды қосамыз, шарапты қосамыз. Ниеттен күнде тұрасың қол бұлғап, көк жиектен жанам өзіме сырымды айта алмай барама. Тағамымыз дайын. Дәмін татайық. Иә. Тағамызды таза ауада бір дәмін татып көруге ұйғардық. Ал көрейік. Жаман емес жоқ. Өте дәмді. Асарқаудың ас үйінде сіздерге дәм әзірлеп көрсеткен әнші, композитор, сазгер Медеу Арынбаев. Енді біздің көрермендерімізге бір әніңіздің үзіндісін айтып берсеңіз. Мұндай Алматының әсем табиғаттың аясында әрине неге айтпасқа бақыт құшағында деген ең бақытқа, қуанышқа, шаттыққа толы әндердің бірі бақыт құшағында ән орындап берейін. Көзіңнен бір ұшқан ұштыма білмедім, әйтеуір нұр құшты, әйтеуір гүлдедім. Көктемнің бұлбұлы кеудеме қонады, құшаққа қыр гүлі толғандай болады. Ән бісің төгілген, жырмысың армандай бір бақыт. Бағдарламамыздың бас демеушісі Қазагро Қаржы акционерлік қоғамы. Агроөнеркәсіптік кешен жобаларын қаржыландыру арқылы біз еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Сіздер Асарқау бағдарламасын көрдіңіздер. Студияда болған Әйгерім Дауылбай. Айтпағымыз осымен тәмам. Келесі Асарқауда кездескенше, дастархандарыңыздан дәм үзілмесін. Жыл сайынғы инвестициялық қоржыны 35 миллиард теңгеден асатын ірі қаржылық әріптес. Қазақстанның лизингтік қызметтер нарығындағы көшбасшы. Еліміздегі барлық ауыл шаруашылығы машиналарының жартысынан көп бөлігі Қазагро Қаржы арқылы әкелінген. Қазақстанда асыл тұқымды етті мал шаруашылығын дамытудың мемлекеттік бағдарламасының жетекші қатысушысы. Аграрлық сектордағы инвестициялық жобалардың негізгі қаржы операторы. Қазагро Қаржы ел ауқымында, ауыл мүддесінде.